Алтардың тоғызқұмалаққа қызығушылығын арттырған жерлесіміз Нәсіп Қыдырбаева, дипломаттың жары, ұлттық ойынды жолдасымен бірге ғаламтордан үйреніпті. Шетелде жүргенде елімізді сағынып, ойынымызды, біздің ұлттық ойынымызды жергілікті халыққа таныстырғымыз келді. Сол мақсатта біз Вильнюстің ескі қаласында орналасқан логикалық ойындар орталығындағы оқушыларды, сонымен қатар Вильнюс қаласының Сантарас гимназиясының оқушыларын осы ойынға үйреттік. Гетес Нәсіптің ең алғыр шәкірті 9 жастағы балғынның шебер ойнайтыны сонша ересектердің өзін шаңғаптырады. Тоғызқұмалақты үйренгелі ұялы телефондағы ойындарды да ұмыттым, дейді өзі. Тоғызқұмалақтан үш дүркін әлем чемпионы Серік Ақтаев 2019-2020 жылдары ұлттық ойында кәсіби меңгергісі келетін литвалықтарға шеберлік сабағын өткізген. Қазақстан елшілігі литвалық ойыншылар арасында екі рет жарыс ұйымдастырды. Жергілікті жара баспасы ойынның әдістемелік нұсқасын ана тілінде шығарды. Баспа иесі Жандар Естер отбасы. Тоғызқұмалақтың Литвадағы басты жанашыры, федерацияны құрғанда солар. То, что в Литве появилась федерация тоғызқұмалақ. Литвада тоғызқұмалақ федерациясының құрылуына мұрындық болған Қазақстандағы федерация өкілдеріне әлемнің үш дүркін чемпионы Серік Ақтаевқа алғысымыз шексіз. Бұл ойын балалардың арифметикалық ойлауын, ойша есептеу қабілетін арттырады. Шопандардың алгебрасы саналатын тоғызқұмалақ интеллектуалды ойындардың төресі. Сондықтан біз оны кеңінен насихаттауымыз керек. Айдас Жандарис тоғызқұмалақтың тақтасын Қазақстаннан тапсырыспен алдырып, жеке дүкенде сатуға шығарған, сұраныс көп, дейді. Дәстүрлі тақтадан бөлек онлайн режимде ойнағысы келетіндерге арнайы платформа дайындады. Ендігі көздегені қазақтың ұлттық мұрасын Еуропаға кеңірек насихаттап, қарт құрлықта тоғызқұмалақтан халықаралық чемпионат өткізу.